Ертелеуден су кетіп, үйіміз тұруға жарамсыз болып барады. Нұрсұлтан қаласының сол жағалауындағы 500 пәтерлі бар тұрғын үй кешенінің халқы арнамызға осылай деп шағымданды. Пайдалануға 2017 жылы берілген кешеннің ең төменгі қабаты қазір мүлде жарамсыз болып қалған. Тілшіміз Оңғар Алпысбайұлы арнайы барып, Қаратау тұрғын үй кешенінің жағдайын көріп қайтты. Алаңда алаңсыз ойнаған балалар. Бір қарағанда проблемасы бар үй деп айтуға қимайсың, бірақ сырты бүтін, іші түтін. Мына жердің иісі масқара ғой. Екі қабатты автотұрақ жер астында орналасқан. Әуелде жауынды күндері көктем, күз мезгілдерінде қабырғалардан су кіретін болған. Апта бұрын қолқаны қабатын кәріз суы толассыз құйыла бастаған. Тұрғындар тіпті үйде гидрооқшалау қабаты жоқ па деп күмәнданады. Мына жердегі су автотұраққа қарай өтпесін деп тұрғындар қаптарға құм салып әкеп қойған. Анау су тасқыны кезінде пайдаланылатын тәсіл ғой. Ал суды тоқтату мүмкін болмай тұр. Көрсеңіздеріне шүмектен аққан сияқты сарылып жатыр. Төменгі қабаттағы су тобықтан асады. Қызмет көрсетуші компания үш жерге құрылғы орнатып, сорғызып жатыр, бірақ нәтиже жоқ. Бұл жерде кемінде 200 автокөлік қоятын орын бар, дегенмен олардың біреуі де сатылмаған. Яғни құрылыс аяқтала сала, бұл жер пайдалануға жарамсыз. Автотұрақ деп айтудың өзі қиын бұл жерде. Себебі айналамыз құдды бір қорқынышты фильм түсіретін алаңға ұқсайды. Тұрғындар бармаған жер баспаған тауымыз жоқ дейді. Мекемелердің бірі де мардымды жауап қайтара алмаған. Қанша хаттар жібердік, газға жібердік, жилищный инспекцияға жібердік. Сосын строительный компанияға, ТО Азия застройщикқа жібердік. Бірақ ешқандай жауаптар бермейді. Шақырту бойынша келгендер де қолымыздан келер қайран жоқ деп қысқа қайратын көрінеді. Астана су арнасының представителдері келді, көрді, бізге айтты: "Это не наше. Бұл біздікі емес. Бұл сендердікі, өздерің домдарыңа относится. Біз бұл жерде еш нәрсе істеп бере алмаймыз" деді. Кәріз суының кері ағуының себебін анықтау үшін сараптама жасау қажет. Оны тұрғындардың қалтасы көтермейді. Ал мемлекеттік мекемелердің бірі де құлық танытпай отыр. Бұл негізі Тұран даңғылына қарай кету керек бұл су. Бұл су қазір өздеріңіз көріп тұрғандай, бұл ішке қарай кетіп жатыр. Ал мәселені реттеуге болатынына күмәнданған тұрғындар баспаналарын жаппай сатып жатыр. Қазір 500 пәтердің 100-ге жуығы жарнамада тұр. Бірінші майда көшіп келген едік, квартираны алған кезде бірден сатушы 5 миллионға түсті. Біз қуанып ол үйді сатып алдық. Кейін көшкеннен кейін осындай проблема бар екен, вообще күтпеген едік. Тұрғындар мәселе шешімін тапқанша әкімдікке және өзге де мемлекеттік органдарға арызымызды жаудырамыз деп отыр. Біз де бұл үйдің жағдайын назарда ұстаймыз. Оңғар Алпысбайұлы, Еркінжан Керімжан, ұлттық арна.